бүгін қазақстан республикасы президенті жандағы орталық коммуникациялар қызметінің көшпелі брифингі да өтті облыс әкімі нұрбек нәлбаев аймақтың әлеуметтік экономикалық дамуы бойынша хабарлама жасап бақ өкілдерінің сұрақтарына жауап берді облысымызға жасаған сапарында аймағымызды осы жылдың 10 айының қортынсымен облыста дамуында 10 тенденция сақталып келеді макро көрсеткіштер бойынша сыр өңірі көш бастап тұр аймақ бюджеті айтарлықтай өсіп 744 миллиард теңгеден асты өнеркәсіп өндірісі бойынша да өсім бар кен өнеркәсібі облыстың дамуында айтарлықтай орын алатыны ақиқат осы бағытта геологиялық барлау жұмыстары қарқынды жүріп жатыр жыл аяғында алғашқы нәтижесі белгілі болмақ кәсіпкерліктің аймақ экономикасындағы үлесі 21 ға пайызға жетті облыс әкімі өз хабарламасында сондай ақ жұмыспен қамту энергетика коммуналдық шаруашылық саласы бойынша да инфрақұрылым құрылыс бағытында да қамтып өтті журналистер тарапына сауалдар аз болмады бір тілші кем дегенде екі сұрақтан қойды одан бөлек республикалық бақ өкілдері зум арқылы да өз сауалдарын жолдап жауап алды брифинг туралы толығырақ келесі шығарымды тарқатып айтатын боламыз